Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Президент соғысқа қатысушылар жыл сайын жеңіс күніне орай қосымша төлемдер алатынын айтты. Биыл бұл сома әрбір дардагерге 3 миллион теңгеге дейін төленеді. Соғысқа дейін Қазақстанда 6 миллионнан астам адам өмір сүрген. Соғыс жылдарында Қазақстанның халықтың 6-шы бөлігінен астамы соғысқа шақырылды. Әртүрлі мәліметтер бойынша 1 миллион 300 мыңға дейін. Соғысқа кеткен сарбаздардың жарысына жуығы мерт болды. Шайқаста қаза тапты, жаралар мен ауырғалардан қайтыс болды, хабар ошарсыз кетті және тұтқыннан оралмады. Сонымен қатар сталиндік режим Орта Азия мен Қазақстан халықтарынан құрылған еңбек әскерлерін құрған. Қазақстан тарихи оқулығының деректеріне сүйенсек, тек Қазақстаннан еңбек армиясына 700 мың ересек адам жіберілген екен. Президент Тоқаевтың айтуынша, биыл ардагерлерге қомақты ақшалай төлемдер беріледі. Участники войны ежегодно ко дню победы получают дополнительные выплаты. В этом году эта сумма составляет до 3 миллионов тенге каждому ветерану. Президент Тоқаев айтып өткендей, кез келген жанжалды диалог арқылы шешу керек дегенмен, біздің армия әртүрлі қауіп-қатерлермен күресуге дайын болуы керек деді ол. Оның айтуынша мемлекет жас сарбаздарға жан-жақты қолдау көрсетеді. Арнайы білім беру гранттары бөліне бастады. Кредиттерді өтеу мерзімдері кейінге қалдырылды. Сегодня в условиях нарастающей геостратегической турбулентности значение сильной и боеспособной армии существенно возрастает. Қазақстанның қарулы күштері жақсы артиллерияға ие, бірақ қарудың басым бөлігі Ресейден және ең соңғы модификация емес. Жалпы техникалық жабдықтар кеңес армиясынан кейін қалған дейді әскери сарапшылар. Егер халықаралық тәжірибені қарастыратын болса, Қазақстан рейтингте көптеген елдерден төмен. Қорғаныс шығындары бойынша әлем елдерінің рейтингінде Қазақстан 115-ші орында. Бұл өте өкінішті дейді әскери сарапшылар. Қазақстан ішкі жалпы өнімінің тек 1% ғана әскерге жұмсайды. Бұл да өзге елдермен салыстырғанда тым төмен көрсеткіш. Әскери сарапшылардың пікірінше, бізде құрлық шекараларының үлкен ұзындығы бар. Бұл бір жағынан ыңғайсыз. Өйткені үлкен аумақтарды үнемі бақылауда ұстау әлдеқайда қиын. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ардагерлер алтын қазынамыз. Олармен тарих тарауын талқылауға асығуымыз қажет. Өйткені асылдың көздері жылдан жылға азайып бара жатыр. Арнамыздың тілшісі бір ғасырлық ғұмыры бар Кирпичев Александр Федосеевичтің өмірлік шежіресін тыңдап қайтты. Ардагер сұрапыл соғыс жылдарын еске алып, көзіне жас алды. Өмірден көп нәрсе түйген қария жастарды білім мен еңбекке шақырды. Кирпичев Александр Федосеевич 1924 жылы дүниеге келген, қазір 100 жаста. Соғыс жылдары миномент батареясының радиотелеграфисті қызметін атқарған. Ол 18 жасында майданға аттанып, Украинада, Молдавада, Германияда болып, сонау Берлинге дейін жеткен. Қызыл жұлдыз Варшаваны азат еткен үшін, ерлігі үшін, Ұлы Отан соғысы ордендермен, Берлинді алғаны үшін, Германияны жеңгені үшін медальдармен марапатталған. Ардагеріміз бүгінгі азат өмірді сыйлау үшін жауынгерлер майданда қанша бұралаң жолдан өткенін айтты. Бірде қарауылдап жүрген жерімізден кенеттен снаряд жарылып, жанымдағы адамдардың аяқтары сынды. Ал мен қалай екен білмеймін, бір ғажайыппен аман қалдым. Ол жақта еш жазықсыз адамдарды, бейгіні балаларды қатыгездікпен еш аяусыз өлтіргенін өз көзімізбен көрдік. Міне мен осындай соғыста болдым. Жолдасы Вера Николаевна тың еңбеккері. 13 жасында зауытта жұмыс жасаған, соғыс жылдарындағы ауыр күндерді еске алып, жыламай тұра алмады. Соғыс біткен кезде адамдар аулаларынан жарса жүгіріп шығып, соғыс бітті, соғыс бітті деп айқай салды. Терезелерді кезек-кезек соғып, қуана хабарлады. Ал біз зауыттан үйге қайттық. Таңғы сағат 6:00-де жұмыстан босатты. Ардагер ес білгеннен осы күнге дейін еңбек еткен, тіпті қазіргі тұрғылықты үйін өз қолымен салып, әр кірпішін өзі қалаған. Ұзақ өмір сүруімнің сыры да осы шығар дейді. Сол үшін жастарды білімге, еңбекке шақырады. Оның ойынша адамды адам ететін еңбек. Ахметғалла Малин Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Неменеге жетістің бала батыр, ардагерлер азайып бара жатыр. Бүгінде Ұлы Отан соғысына қатысып, қан майданда ел қорғаған ардагерлер некен саяқ. Басқасын облысында соғыс көрген 14 майдангер тұрып жатыр. Көне көз қарт жауынгерлердің бірі Вениамин Скаленко. Ардагер Ақсақал басынан кешкен оқиғалары мен соғыс жылдарындағы естеліктер туралы айтып берді.
Вениамин Панталеевич 1924 жылы шаруа отбасында дүниеге келген. 1942 жылы кеңес әскерінің қатарына шақырылды. Ол кезде жасы 18-ге толмаса да, Ленинград әскери байланыс училищесіне қабылданды. Ол жерде Морзе әліпбиін толық меңгеріп, 9 айдан кейін әуе десанттық әскери бөліміне түсті. Привезли нас в Яхрому есть. Бізді Яхрома елді мекеніне әкелді. Жау жеріне парашютпен секіру керек едік. Алайда фашистің шабуылына тап болып, бір бригада түгел опат болды. Кейін шегінуге мәжбүр болдық. Содан ұзақ дайындықтан соң Карель майданына аттандық. Менде барлығын бүкпесіз лезде жеткізіп отыру тапсырмасы болды. Өзеннен өте бергенде қайық аударылып қалады. Станцияға су тиіп, істен шықпас үшін оны көтеріп алдым. Жағаға жеткен соң бар жағдайды баяндадым. Әр жерде кескілескен майданда болдым. Ол бүкіл соғыстан өтті. Варпалотта, Цеглет, Будапешт, Вена, Брно, Братислава қалаларын азат етуге қатысты. Майдангер десантшы, танке қарсы қорғаныс жауынгері болған Вениамин Скаленко 98-ші сквер десанттық дивизиясының құрамында шайқасқан. Майданда радиотелеграфшы болған ол, от пен оққа қарамастан командир мен бөлімшелердің арасындағы байланысты үзбеді. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Соғыс ардагерлері қазыналы қарияларымызды қолдау үшін қаржылай демеуден бөлек үй жағдайында да әлеуметтік жәрдем көрсетеді. Қанға қарған куәгерлері бізге бейбіт өмір сыйлаған жандар қандай құрметке де лайық. Оларға көрсетілетін әлеуметтік көмек түрлерін қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары Ольга Исаева айтып берді. Толығырақ сюжетте. Ардагер үшін соғыстан кейін барынан айырылып қайта бұрынғы бейжай қалпына түсу қиынға соқты. Олар қажеттілігін өтейтін көмек қана емес, қамқорлық, қолдау, мейірімге мұқтаж. Осындай ізгі амалды орындауда қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасарының өзі ардагерлермен байланысқа шығып, соның нәтижесінде оларға қандай көмек қажет екенін анықтаған. Аманат партиясының жастар қанаты жастар рухы және ауыл партиясының жастар қанаты ардагерлерге жәрдем етуге жұмылдырылған. Олар жыл сайын аулаларын тазартып, үй жұмысына көмектесіп, тілектасып құрылыс жұмыстарын жүргізеді. Перед каждым 9 мая. Жыл сайын 9 мамыр қарсаңында соғыс ардагерлеріне өзім арнайы хабарласамын. Қандай шағымдары барын және қандай көмекке мұқтаж екендігін анықтаймын. Бұл жұмыс тек 9 мамыр кезінде ғана емес, жыл ішінде атқарылады. Барлық соғысқа қатысқан ардагерлердің үйіне толықтай жөндеу жұмыстары жүргізілді. Мүгедек арбасын қолданушыларға арба және қажетті дәрі-дәрмектер берілді. Бұл сауалдарды үнемі шешіп отырамыз. Барлық жүре алмайтын науқастардың ай сайын үйлеріне барып, дәрігерлер тұрақты тексереді. Дәрі-дәрмектерді үйге тегін жеткізу ұйымдастырылған. Сондай-ақ денсаулықтарын оңалту үшін ақжайық шипажайына тегін демалады. Бұл көмектердің барлығы ардақтыларымыз үшін аздық ететіндігін, ардагерлер алдында бүгінгі алаңсыз күнімізге борыштар екендігімізді айтып, кеңес мүшелері алғысын білдірді. Мы должны сегодня сказать большое спасибо. Біз бүгін ардагерлерімізге үлкен алғыс айтуымыз керек. Тек өз өмірімізге ғана емес, елімізге осындай тыныш әрі бейбіт өмір сыйлағандар үшін оларға қарыздармыз. Басымыздан небір қиын кезеңдер өтті. Соның бірі Ұлы Отан соғысы. 90-шы жылдары соғыстан кейін жақындары мен туғандарынан айырылып қайта аяққа тұру кезеңі болды. Бірақ қандай қиындық болмасын, батырларымыз мойымай жеңіп шықты. Өмірлерінің соңына дейін жеңімпаз атанды. Егер ардагерлер үшін қандай да бір қажеттілік туындаса, көмек керек болса, қалалық ардагерлер кеңесіне кез келген уақытта жүгінулеріне болады. Түскен өтініштердің барлығы қаралып, ешқайсысы назардан тыс қалмайтынын жеткізді мамандар. Ахмет Қалам, Мален Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Атырау облысының арасы Қызылқоға ауданының тұрғындарына көмек көрсетіле бастады. Ойыл өзенінің тасуынан 5 тұрғын үй мен 7 қыстақ жарамсыз болып қалған. Қазір өзен ағысы бір қалыпты. Мемлекеттік комиссия шығын көлемін есептеуге кірісті. Қызылқоға ауданында тасқыннан зардап шеккен ауылдардың бірі қоныстану. Жергілікті тұрғындар бұған дейін де талай тасқынды басынан кешірген, дегенмен осы жолы түн ортасында да су қатты келген. Қызылқоға ауданында тасқыннан зардап шеккен ауылдардың бірі қоныстану. Жергілікті тұрғындар бұған дейінде талай тасқынды басынан кешірген, дегенмен осы жолғы түн ортасындағы су қатты келген. Бұрынғыдан бір метр биіктікте көтеріліп кетіп, тіпті мүмкіндігіміз келмей қалды. Түннің ішінде келіп, бұл жағдайға тіпті қолымыздан келетін ештеңе жоқ. Осы жерде тек трактормен үйдегі нан жайлағымызды күрегіне салып шығарып алды. Қазіргі уақытта өзен арнасы қалпына түсті. Бүгінде зардап шеккендердің шығынын облыстық штаб жанынан құрылған бағалаушы комиссия есептеуге кіріскен. Документтен бәрін қабылдадық. Енді оценкасымен техасымен жасадық қазір. Сол шыққаннан кейін, қорытынды шыққаннан кейін тиісті ұсыныстар беріліп, суға кеткен тұрғын үйлерге мемлекет тарапынан барлық қамқорлық көрсетілетін болады. Қызылқоға ауданында баспанасыз қалғандарға тұрғылықты ауылдан жер телімдері де қарастырылуда. Құжаты қабылданған азаматтар өз шешімі бойынша үй тұрғызуға немесе қаражатқа дайын баспана сатып алуға болады. Нұрислам Құмар, Райбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан.
Бұрын атыс шабысқа толы фильмдерден ғана көретін есірткі дайындаушылар бүгінде елімізде дендебеніп кеткен. Дені шетел азаматтары. Сырт көзге елеусіз жерден зертхана ашып есірткінің алуан түрін дайындайды. Наркологтар қолдан жасалған осындай синтетикалық есірткімен салыстырғанда, бұған дейін қолданған дәстүрлі марихуана, көкінар секілді табиғи жолмен дайындалған есірткінің айналайын екенін айтады. Өйткені синтетиканың дәмін татқандар көп ұзамай сеспей қатады. Ал тірі қалғандарын емдеу өте қиын. Енді осы істі бизнеске айналдырғандар өмір бақи бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл туралы ішкі істер министрінің орынбасары Айдос Рыспаев мәлімдеді. Вице-министрдің айтуынша, жасырын есірткі зертханасын ашатындарға жаза күшейтілмек. Дегенмен, бұл ұсыныстың бірінші оқылымда мақұлданғанын ескерсек, әлі пысықталатын түйткілді тұстары көп. Өйткені торға түсіп тұтылатыны есірткіні сатушылар ғана. Ал мұны көл-көсір табыс көзден алдырып, бизнес ретінде жолға қойған шортандар әдеттегідей сырт қала бере ме? Бірақ оларда қарап жатқан жоқ. Заман ағымына сай саудасын цифрландыра бастаған. Бұрын үйінен сатса, енді QR-код арқылы сатып интернетті де игерген. Мына Оралдағы синтетикалық есірткі орталығына айналдырмақ болған шетелдіктер ашқан зертхана. Жергілікті сұранысты зерделеген олар ауылдан үй сатып алып, сосын есірткі өндірісін жолға қойған. Зұлымдық ордасын айналған мекеннен сыйымдылығы тонналық бөшкелер табылды. Егер уақытында әшкере болмаса, мұның зардабын қалай боларын болжауда қиын. Өйткені оның дәмін көруге бәрі құмар. Құмарлықтан құрдымға жетелейтін енді білген Махмуд та қолын мезгілінен кеш сермеп, қазір емделіп жүр. Вот сейчас хочу вернуться к нормам. Кезінде менде бәрі болды. Қазір бәрінен сүйікті отбасынан да, жақсы қызметтен де, дос пен туыстан да айырылдым. Өйткені синтетиканың дәмін бір көрген жанның түзелуі қиын. Ол не істеп, не қойғанда білмейтін хайуанға айналады. Доза үшін тіршілік етеді. Ақылдан алжастырар уытты дәріні табу оңай. Ақшасы бар сатып алады, қол жетпеген дәрінің басқа түрімен амалдайды немесе өз жасайды. Өйткені масыралы қол жетімді синтетикаға сұраныс көп. Елту оңай тек емделу қиын. Синтетикамен емдеу қиында болады. Себебі жаңағы өзінің составы жаңа синтетический препараттың оны қай-қай уақытта да қиын болу үшін. Көбі жаңағы анашадан бастайды. Содан соң тұрамады 10-20-30 таблетка күніне қабылдайтындар бар. Оған сатып алуға жағдайлары келмейді. Сондықтан жаңа тропикамид деген глазный капли бар. Сонымен как оны усиливать етеді. Жамандықтың зардабын жасырған суретшілер кезінде осы жазуды бояп, үстінен мынадай әсерлі суреттер салған. Бірақ айласын асырған әзәзілдер одан да асып түсіп, саудасын цифрландырып тастапты. Мысалы, біз ірі бір облыс орталығындағы көшенің аттары жазылған QR-кодты басқан кезде, со жерде осындай таралатын адрестер байқалған. Бұл бір. Екінші күні кеше әлеуметтік желіде айтылып жатыр, Астана қаласындағы оқушылар сарайының осындай бір есігіні ішкі жақтауына осындай бір QR-код ілінген, оны ашып қараса, осындай есірткі таратудың адрестері көрсетілген. Мынандай QR-кодтар басқа емес, тура оқушылар сарайының ішінде сол QR-код арқылы өтіп, ары қарай сол жерде осының сауданы қалай жүргізу тәсілдері көрілді. Сондықтан ақпараттық тосқауылды тек қана ішкі істер министрлігі емес, ақпарат министрлігі бар, цифровой министрлік бар. Осы тарапта қатаң бір күрестердің, шаралардың жан-жақты біріктіріп қарастыруымыз керек деп есептеймін. Нашақорлықтың санын полиция нақты көріп тұрған жоқ. Өйткені жаңағы реабилитационды центрда өткендерді біз білмейміз. Зам бойынша оларды біз қолына ұстап апарып учетқа қоятын мүмкіндіктеріміз жоқ. Полиция қызметкерлерімен кибернадзор арқылы 1356 сайт жабылды. Интернет сатушылар орнында тұрған жоқ. Жаңа заң жобасы талқылаған депутаттар есірткі жасаушыларды өмір бойына темір торға қамауды ұсынды. Өйткені мұны бизнеске айналдырғандар ертегідегі жеті бастайда қар секілді. Бір басын шапса, зұлымдық басқа бір жерден қылтияды. Мысалы, талай жолаушы тағдырын сеніп тапсырған ұшқыштың әуежайында есірткімен ұсталуыда жағдайды ушытқанын білдіреді. Армениядан, Ресейден, Украинадан, басқа елдерден азаматтар келіп, кәдімгідей өнеркәсіп орындарын ашып жатыр. Метамфетамин жасау бойынша. Адамның басына тапаншамен оқ атқан сияқты, өзінің өнімінің адамды өлтіретін жақсы білетін адамдар. Метамфетамин қолданған адамдар ешқашанда одан емделе алмайды, негізінен өліп жатады. Осында есірткін дайындайтын азаматтарды өмірлік бас бостандығынан айыру туралы норма қалай қарайсыздар? 22 жылдан бастап көбейді бізде, жазаға тартылып жатыр. Транс ұлттық ұйымдасқан топтар істер қозғалды. Содан біз сабақ жасап, қазір әр сол
Украина, Молдова деген келген әр азаматты біз бақылауда ұстап отырмыз. Кейін Қазақстанға келген себебіне не істеп жатыр, қайда тұрып жатыр. Көбінесе сол жаңа сататындар мен пайдаланатындар түрмеге отырады да, дайындап отырған картелдер, барондар ол қылмыстық іске тартылмайды. Мысалы жаңа пайдаланған мелге сатып жүргендердің қылмыстық жаңағы жауапкершілігін төмендетіп, ал енді жаңа барондарды сіздер ұстамайтын, ойына келген жасап отқанды. Оған қылмыстық жаңа айтып отқан өмір бойы қылмыстық жаза қолданатын қылып, бас бостандығынан айыратын қылып жаза қолданатын норма енгізсек. Айран ішкен құтылады да, шелек жайлаған тулады деген сондай болып қалып отыр да мынау сіздердің қазіргі кодексіңіз. Қашан біз соларды құртамыз? Заң жобасын әзірлеушілердің айтуынша, есірткіні жасау да, керек те құралын табу да оңай. Әрі заңда перекусорларды дайындау, өңдеу, сату, сақтау тасымалдаушыларға жауапкершілік қарастырылмаған. Енді оларға берілер жаза күшейтілмек. Бүгінде түрмеде жазасын өтеп жатқан 36 мың азаматтың 4 мыңнан астамы есірткі қылмысына қатысы бар екен. 2019 жылы 3, 2020-да 8 заңсыз есірткі зертханасы табылып жойылса, 23 жылы 81 жасырын лаборатория табылып жойылды. 2019-да 10 кило, 2020-да 50 кило прекурсор тәркіленсе, жыл басталғалы 10 тоннадан астам прекурсор алынды. Бұл деген 3 миллион доза және мыңдаған құтқарылған өмірлер. Депутаттар дерегінше есірткінің орнына дәріні қолданатындар да көп. Олардың дені жастар. Мысалы, трамадолға тыйым салынғасын, басқа препараттармен құмарын қадырады. Ал ол дәрі заңды түрде сатылады. Демек, сатушыны жазалау мүмкін емес. Мысалы, Оралдағы трамадол патшасы Карпов есімді азамат дорба-дорба дәрімен талай ұсталған. Бірақ оны сатуға лицензиясы болғасын, әкімшілік айыппұлмен ғана құтылады. Ал оны әшкерелеген қоғам белсендісі айғасынан істі болып 7 жылға сотталды. Күш басып отырған марихуана есірткі заты біздің облысымызда. Негізі біздің облысымыз транзиттік аймақ болып есептеледі есірткі затына. Алматы, Орал, Атырау деген маршрутта 1 тонна 700 келіден артық есірткі заты тәркіленді. Арнайы қызметтің дерегінше 18 халықаралық канал есірткі дайындайтын 10 зертхана жойылған. 800 келден астам есірткі, 14 тонна химиялық реагенттер мен көкнәр шикізаты тәркіленіпті. Енді депутаттар бұл қылмысқа салынар қылбырауды күшейтуді құптаса, адамзатты азғырғандардың айылын жияр анық. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жергілікті тұрғындар тозығы жеткен ойын алаңдарының жаңартылуын сұрайды. Толыққанды жабдықталмаған көшелер кешендерде балалар жоқтан бар жасап ойына бос уақыттарын тиімді өткізуге, олардың қауіпсіздігіне жағдай жасалмағанын айтып шағымданады. Көптен күтім көрмеген алаңдардағы балалар өміріне төндіретін қауіптің алдын алу үшін қанды шаралар жасалып жатқандығы туралы және алаңдарды жаңарту жұмыстары бойынша Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Азамат Халелов жауап берді. Өңірімізде 600-ге жуық ауыл аймақтар, яғни соншалықты тұрғын үйлер бар. Ал мынадай балалар алаңы кез келген тұрғын үй кешенінің жанында орналасқан. Ең бастысы мұндай алаң балалар үшін қауіпсіз болуы қажет. Алайда олардың жартысынан көбі көріп тұрғандарыңыздай, тозығы жетіп тіпті мүлдем жаңарту жұмыстарын көрмегендері де бар десек қателеспейміз. Мы жители города Уральска, район детсад. Біздің аулада балалар өте көп. Бұл әрине жақсы, бірақ аулада оларға жағдай жасалмаған. Бос уақыттарында немен шұғылданатындарын білмейді. Арнайы алаң болмаса да, осында футбол ойнайды. Тіпті әткеншектердің құрқан қасығына қалған. Спортпен шұғылдануға жағдай жасалмаған. Арнайы нысандар жоқ. Алаңға құмды да әкелмейді. Бізге балалар ойын алаңы өте қажет. Тозығы жеткен ойын алаңдары ата-аналарды алаңдатып отыр. Балалар жазатайым жарақат ала ма деп қорқады. Құрқан қасы қалған әткеншектер сын көтермейтін сырғанақ және өзге де жарамсыз жабдықтармен балалар күнделікті ойнайды. Осының салдарынан бүгінгі күнге дейін жазатайым оқиғалардың куәсі болып келеміз дейді үй тұрғындары. Өткен жылдары осындай оқиғалар орын алған болатын. Оған басты себеп ол енді бір-екі себеп бар. Бана сапасы шамалы. Алдымен мана ойын алаңдары қондырылуы және сондай жарақатқа бейім кешендер, соның ішінде біздің металдан жасалған горкаларымыз, басқа да манағы турникеттарымыз қазіргі кезде сол жарақаттар орын алғаннан кейін сол турникеттер барлығы қолданыстан алынды. Қазіргі жасалып жатырған барлық ойын алаңдары осы жарақат алу мүмкіндігі ең төмен деген тізім жасалды. Жалпы мемлекеттік орган бұл жерде біздер сол банағы болдырмау мақсатындағы тиіс шараларды атқарамыз. Ал енді қалған мәселе ол сол жердегі ойнап жатқан балалардың және ата-аналардың, былай айтқанда, өздерінің несінде, өз
Өңірімізде 1200-ден астам көпқабатты тұрғын үй, сәйкесінше 500-ге жуық тұрғын аймаққа тесілі. Оның 300-ге жуық аумағында алаңдарды жөндеу қажет етеді. Тұрғындар заман талабына сай келетін, әрі балалардың өміріне қауіп төндірмейтін заманауи ойын алаңының болғанын қалайды. Өткен жылы өзіңіз білесіз, 29 ауламызды жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Қазірден бастап 30-ға жуық аула қазіргі кезде жұмыстарын жүргізіп жатыр. Биылғы банаға iBatz.kz порталы арқылы тапсырылған өтінімдерге сәйкес 130-ға жуық өтінім тапсырылды. Сол жерден тағы да 30-дан астам аула алынып, қазіргі кезде сол аталған аулаларды банаға сметалау, яғни құнын есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қаламыздың бір жерлерінде емес, яғни қаламыздың орталығы, қаламыздың 6-шы, 4-ші шағын аудандары, қаламыздың ескі бөлігі, яғни мескомбинат, ружейник жақтарында бойлай осы аталған аумақ Түскен 160-қа жуық өтініш арасынан таңдалып алынған 30 тұрғын аймаққа қазір сметалық құжаттаманы дайындау жұмыстары жүргізілуде. Содан кейін қажетті қаражат құны шығатын болады. Өтініштер аумақтың халық саны, елді мекеннің пайдалану уақыты, орналасу жағдайын ескеру арқылы іріктелген. Ахмет Қалам, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді телекөрермен, апта ішінде болған өзекті мәселелер мен маңызды оқиғалардың барлығы апталық ақпар ақпараттық сараптамалық бағдарламасында қамтылатынын еске саламыз. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше.